Окей. Так, осыны киіп алып, Ютубқа салайықшы, шаршап кеттім мен мына үйде тұра беріп. Айтпа, айтпа. Тоқта, видео бастайық, видеоны сразу бастап кетейікші бәріне. Давай, давай. Бәріңе сәлем, достар, сізбен бірге мен, Дейлин и Айшуақ. Иә, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Айшуақ, Дейли. Достар, қалайсыңдар? Короче, көп күткендеріңдей біз YouTube хаус салайын деп жатырмық. Мына жерге қазір, міне, осы жерге салатын болдық. Иә. Достар, короче деген, бүгін біз, по идее, бірінші, бүгін бірінші этажын саламыз пока что. Иә. Типа, Пока что ғана. Келесі жолы Нұрландарға салатын шығар, бәрі кесіп. Айтпа, айтпа, алдын деген қалай екі этаж қылып салдық екен деп ойланып қоямын. Е, айтпақшы, басқаша қылып салайықшы, өткендегі бір біртүрлі шығып кетті. Иә, иә. Асық салып тастадық та. Иә, натуре. Достар, қазір нормальный қылып салатын боламын. Бірінші фундаментін салайық. Хотя бы деген. Кәдімгі үш нөмір қылып па? Иә, давай, примерно. Мына шетке жақындатпай ақ қояйық. Былай қарай созамыз ғой. Енді дәуетейік, сосын кеңейтіп, сәл бөлмелер сиятын қылып, а сонау. Так, міне, осылай затын салып бастай бер. Мен, по идее, бар ғой. Че там? Так, секретный топор алайын да. Аха. Салып бастай бер. Мен, по идее, бар ғой.